Сәлем, менің атым Тирекс. Сенің атың кім? Сәлем, менің атым Брахиозавр. Сенімен танысқаныма қуаныштымын. Мен де сенімен танысқаныма қуаныштымын. Сенің ұзын мойның өте әсерлі көрінеді. Рахмет. Менің мойным маған жоғары ағаштардан жапырақ жеуге көмектеседі. Ал сен қандай тамақ жейсің? Мен ет жеймін. Ням, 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 ням. Бірақ қазір мен өте тату және достық қарым-қатынаста болғым келеді. Мен де солай ойлаймын. Біз әртүрлі болсақ та, дос бола аламыз. Иә, дос болу өте маңызды. Бір-бірімізден көп нәрсе үйрене аламыз. Дәл солай. Ендеше, біз бірге даланы аралап, әртүрлі ойындар ойнап көрейік пе? Керемет идея! Мен әрқашан жаңа достар табуға және бірге ойын ойнауға дайынмын. Онда кеттік! Біздің достығымыз үлкен саяхаттарға және көптеген жаңа бастан кешетін оқиғаларға толы болсын. Иә, біздің достығымыз үшін. Тирекс пен Брахиозавр даланы аралап жүріп, әртүрлі ойындар ойнап, көптеген қызықты сәттерді бірге өткізеді. Олардың достығы күн сайын күшейе түседі. Бұл жерде біздің ойнауымызға өте қолайлы кең дала бар екен. Иә, және мен мұнда өсіп тұрған жемістерді де жақсы көремін. Сен де дәм татып көр. Рахмет, бірақ мен ет жейтінімді ұмытпа. Бірақ сенің жемістеріңді қалай қуана жейтініңді көргенде, мен де бақытты сезінемін. Сенің маған түсіністікпен танытқаның үшін рахмет. Біздің әртүрлілігіміз біздің достығымызды одан да байытады. Дәл солай. Бір-бірімізге қолдау көрсетіп, бір-бірімізден үйрену арқылы біз күштірек боламыз. Сенімен келісемін. Ендеше, келесі ойынымызға не дейсің? Жарыс жасап көрейік пе? Жақсы идея! Мен сенің ұзын мойныңмен қалай жарысатыныңды көргім келеді. Онда бастайық! Олар күліп жарысқа кіріседі. Брахиозаврдың ұзын мойны оған жарыста алға шығуға көмектеседі, ал Тирекс өзінің қуаты мен жылдамдығын пайдаланады. Жарыс соңында олар тең келіп, екеуі де жеңімпаз болып шығады. Бұл керемет болды! Мен сенімен уақыт өткізгенді жақсы көремін. Мен де жақсы көремін, Тирекс. Біздің достығымыз әрқашан берік болсын. Олардың достығы уақыт өте келе тек күшейе түседі және олар бірге көптеген жаңа саяхаттар мен ойындарды бастан кешіреді.